Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Студияда Мирам Гүлсалқымбаева. Күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Көру қабілеті төмен оқушыларға арналған мамандандырылған мектеп-интернатының оқушылары шу шығарды. Мүгедек жандар директордан қысым көріп жатырмыз деп ашулы. Аймағымызда күн күрт суытқалы бері аяздан зардап шеккендердің саны көбейіп отыр. Енді қазыналы қарттар кез келген уақытта бас қосып пікір бөлісе алады. Достық үйінде зейнеткерлерге арналған белсенді өмір орталығы ашылды. Көру қабілеті төмен оқушыларға арналған мамандандырылған мектеп-интернатының оқушылары директордан қысым көріп жатырмыз деп әлеуметтік желілерді шулатты. Сөздерінше мекеме басшысы 11 сағат бойы бір сыныпқа қамап ұстап, еркіндіктерін шектеген. Шағымданушылар білім ордасының басқа да былықтары жетерлік деп отыр. Мүмкіндігі шектеулі балалардың жағдайын арнамыздың түсірілім тобы бақылап қайтты. Это видеообращение учеников школы-интерната для слабовидящих и незрячих детей города Караганды. За прошлый видеоролик были неоднократные угрозы со стороны администрации в лице зауча по воспитательной части и некоторых воспитателей. Мы боремся за свои права, и мы хотим, чтобы вы знали, что творится в нашей школе. Бірнеше күн ішінде мектеп оқушыларының бейне жазбасын 50 мыңнан астам қазақстандықтар көріп үлгерген. Көзі кеміс балаларға арналған облыстық арнайы мектеп-интернатын оқушылары директорының әрекетіне осылайша наразылық білдіруге шешім қабылдаған. Қарағандылық жастардың жан айқайы қоғам назарынан да тыс қалмады. Жеке заттардың жиырлануы, нашар тамақтану, мұғалімдердің тәжірибесіздігі бұл оқушылар жеткізген шағымдардың тізімі. Әсіресе сыныпта 11 сағат бойы отыруға мәжбүр болғандары көпшілік қауымның ашуына қатты тиген. Әлеуметтік желіні шулатқан бейне жазбадан кейін оқу ордасына қоғамдық бірлестіктер мен прокуратура жиі келеді. Бұл мәселеден білім басқармасы да тыс қалмады. Олар бейне жазба кейіпкерлерінің сөздері расталғаны мойындады. Ресми тұлғалар мәселені мән-жайын ашуға уәде етті. Неоднократно, уже, наверное, 2 или 3 раза я сама. Бірнеше рет мен балалармен жеке кездестім. Осы жағдайдан кейін тәрбиешілер қалай қарайды деп сұрақ қойған болатынмын. Әзірге ешқандай шағым жоқ. Біз WhatsApp-тан топ құрдық. Онда оқушылар қандай да бір жағдай болса бірден жазалады. Сондай-ақ мектеп ұжымымен жиналыс өткізген болатынмыз. Онда да балаларға қарсы ешқандай әрекет жасалынбасын деп айтылды. Нияз осы мектепте бірінші сыныптан бері оқиды. Оқу жылы басталғанан бері сыныптастармен бірге жана директордың белгіленген ережелеріне үйренісіп кетуге тырысқан. Бірақ шыдамдары таусылғаннан соң бір әрекет жасауға тура келгендерін айтады. Бізге айтты, директор тарапынан реніш бар деп. Біз алдымен сол кісіге тақалған болатымыз. Бірақ еш әрекет болмады. Содан кейін бұл мәселеге балалар өздерінің ата-аналарын қатыстыра бастады. Өз басым наразылық білдіргенім кешкі 7-ге дейін кабинетте отыру болды. Ниязын айтуынша, тексерістен кейін мектепте өзгеріс байқалған білім басқармасы жағдайды бақылауда ұстауға, түнгі рейдтерді ұйымдастыруға және жас мамандарды арнайы балалармен жұмыс істеуді үйретуге уәде берді. Сондай-ақ бұл мектеп ендігі әрі ерекше бақылауда болатынын жеткізді. Ажырқын Сисен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда күн күрт суытқалы бері аяздан зардап шеккендердің қатары көбейген. Облысымыз бойынша үсік шалғандардың саны 8 адамға дейін жетіп отыр. Олардың 6-ы ауруханаға жатқызылып, 2-і амбулаторлы түрде ем алуда. Солтүстік мұзды мұхитынан асып келген суық антициклон қала тұрғындарын әбігерге салды. Ауа температурасы күрт өзгеріп, еліміздің түкпір-түкпірінде аяздан зардап шеккендердің саны артуда. Соңғы 2 күнде ғана Қарағанды облысында 8 адам үсіп, медициналық көмекке жүгінген. Қазіргі уақытта науқастардың жағдайы бір қалыпты, дейді дәрігерлер. Жалпы алғанда жыл басынан бері аймағымызда үсікке 30 адам шалдыққан екен. Оның біреуі 15 жастағы жасөспірім, дейді ақ халаттылар. Биылғы жылдың қыс мезгілі аязды болғандықтан тұрғындардың бір қатары біздің көмекке жүгінуде. Үсікке шалдыққандардың көбі аязды күні мас күйінде жүріп, беттерін, қолаяқтарын үстіп алған. Қазіргі уақытта науқастардың жағдайы бір қалыпты. Барлық тұрғындарға бұл күндері абай болуға кеңес беремін. Синоптиктердің айтуынша, Қазақстанда соңғы 7 жылда мұндай ауа райы болмаған. Сол себепті бұл күндері мамандар қала тұрғындарына қалың киініп, қолаяғын жылыстауға және алыс сапарға шықпауға кеңес береді.
Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Достық үйінде зейнеткерлерге арналған белсенді өмір орталығы ашылды. Онда қазыналы қарттар кез келген уақытта бас қосып пікір бөлісе алады. Орталықта түрлі мәдени рухани клубтар мен компьютерлік сыныптар жұмыс істейді. Ашулы салтанатына келген халық қалаулылары өмір сүру сапасын жақсартуға бағытталған қор жұмысымен танысып қайтты. Жана орталықта зейнетке шыққан қариялардың уақытын тиімді пайдаланып, саламатты өмір салтын ұстану үшін барлық жағдай жасалынған. Мұнда кітапхана, шахмат ойнайтын бөлме, коворкинг орталығы, компьютерлік сауаттылық, тіл үйрену және бизалдары қамтылған. Сондай-ақ йога мен қол өнер сабақтар жүргізіледі. Тіпті ағылшын тілін үйреніп жүрген қарттар орталықтың шарапатын көріп, тіл сындыра бастаған. Аналар кеңесі мүшесі Сәлима Нұрмағанбетова егде жастағы адамдарға арналған орталық ашылу жақсы бастама екенін айтады. Облыс орталығында жастарға орталық көп, алдына үлкендерді шақырып, осында салауатты өмір салтын ұстауға көмек көрсетіп атқаны, бұл өте жақсы бастама деп ойлаймын. Оған келушілерді көп болуға тиісті. Осында үлкендердің келіп, жақсы демалып, құрдастарыменен әңгімелесіп, көңілдерін бөліп, жақсы демалуына тілектеспін. Осан келіп тұрыңыздар. Қазір белсенді өмір орталығының базасына 45 адам тіркелген. Олар кезгерген уақытта бас қосып, пікір алмасып, психолог пен заңгерлердің көмегіне жүгіне алады. Сондай-ақ өмірден түйгені мол азаматтар жастарға тақырыптық дәрістер оқитын болады. Болашақта аталмыш орталықтар аудан мен қалалардан да ашылады деген жоспар бар. Очень большая площадь, где мы учитываем. Они могут нам. Зейнеткер біздің орталыққа өзі қалаған уақытында қай сабаққа қатысам дейді, қандай уақытта келем дейді, сол қалаған уақытында келіп қатысуға болады. Және де қарттарымыз жастарға дәріс оқып пікір алмасады. Орталықты облыстық ассамблея және Нұр Отан партиясы бірлесе ашып отыр. Салтанатты шараға Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаттары арнайы қатысып, өмір сүру сапасын жақсартуға бағытталған қор жұмысымен танысты. Орталыққа келем деген кез келген зейнеткерге таңнан кешке дейін есік ашық. Айжарқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл Қарағанды көмірін алғаш тапқан Аппақ Байжановтың туғанына 195 жыл. Осыған және шахармыздың 85 жылдық мерейтойына орай облыстық тарихи өлкетану музейінде ауқымды көрме жұмысын бастады. Мұнда сирек кездесетін фотоматериалдар соғыс жылдары мен соғыстан кейінгі кезеңдегі қаланың дамуы туралы деректер мен басқа да құнды жәдігерлер көпшіліктің назарына ұсынылды. Көрмедегі ерекше экспонаттардың бірі тірі шымшық. Кішкентай ғана бұл қыз өте улы метан газына аса сезімтал екен. Сондықтан кеншілер шымшықтарды торға отырғызып, өздерімен бірге жер астына әкететін болған. Егер құстар әндерін күрт тиіп үнсіз қалатын болса, бұл қауіптің келе жатқанын білдіреді. Сол мезетте шахтерлер тезірек жоғары көтерілуге тиіс болған. Осылайша кішкентай ғана құстар еңбек адамдарын ажалдан сақтап отырған екен. Ол мерейтойға біздің мұражайда үлкен көрме жасалынды. Бұл көрме осы Қарағанды қаласының даму тарихы, жалпы көмір өндірісінің ең алғаш көмір табылғаннан бастап, бүгінгі күнге дейінгі тарихын бейнелейтін көрме. Мерейтойға арналған көрменің ашылуына ғалымдар, өлкетанушылар, архив және кітапхана қызметкерлері, Қарағанды көмір бассейнінің ардагерлері мен студенттер қатысты. Шараның басты мақсаты тарихи мәдени мұраны сақтау мен насихаттау, туған өлкенің тарихын құрметтеу және жас ұрпақты патриотизмге тәрбиелеу болып табылады. Бұл шын мәнінде ерлік және ең алдымен кеншілердің ерлігі неге? Себебі кеңес жылдары Қарағандының құрылысы, инфрақұрылымы, көлік, су, жылу, стадиондар, оның бәрі салыну керек. Осының бәрі кеншілердің қолымен жасалған дүние. Сондай-ақ музейде әртүрлі жылдардағы кеншілердің жабдықтары мен арнайы киімдері, геологиялық қондырғылар, алғашқы құрылысшылар мен қоныс аударушылардың тұрмыстық заттары ұсынылды. Қарағанды облыстық мұражайы осы жылдардың ішінде көненің көзі ұлттық танымдай шықтайтын жәдігерлерді жинаумен де айналысып келеді. Гүлназ Амангелдіқызы, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағанды облысында шағын несие беретін кеңселерде, оның ішінде ломбардтарда орын алатын қылмыстық фактілер азаяр емес. Тонау ұрлау сынды қарақшылықтың алдын алу мақсатында аймағымыздың тәртіп сақшылары ломбард және шағын несие беретін ұйымдарының өкілдермен бірлесіп меморандумға қол қойды. Енді алдағы уақытта екі жақ қылмыстың алдын алу, оны болдырмау, жасалған қылмысты дер кезінде ашу сияқты жұмыстарды бірлесе атқаратын болады. Қарағанды облысында ұрлық, бөгде адамның мүлкін тонау сынды қылмыстар жиілеп кетті. Көбіне мұндай оқиғалар шағын несие беретін ұйымдарда және ломбардтарда жалғасуда. Мәселен, 2018 жылдың 31 желтоқсанында қаламыздағы ломбардтардың бірінде белгісіз адам кассирді қарумен қорқытып, 700 мың теңгені иемденіп, ізін суытқан. Алайда полицейлер жүргізген жедел алдын алу шарасы барысында қылмысты жасаған күдікті анықталып, қылмыстық іс сотқа жіберілген екен. Қылмыстың алдын алу үшін әрбір кәсіпкер жұмыс кеңсесіне бейне бақылау камерасымен дабыл қағатын қондырғы орнату керек. Сондай-ақ арнайы күзет қызметкері де болуы тиіс. Бұның бәрі қарақшылықты болдырмауға септігін тигізеді. Ломбардтағы жағдайды қарау барысында тәртіп сақшылары мекемеде күзет қызметкерінің жоқтығын және бейне бақылау камерасының болмағандығын анықтаған. Мұндай жағдай қайталанбас үшін тәртіп сақшылары кәсіпкерлермен бірігіп меморандумға қол қойды. Келісімшарт аясында бизнес өкілдері өздерінің кеңселеріне дабыл қондырғыларын орнатуға, күндізгі уақытта арнайы күзет қызметкермен қамтамасыз етуге уәде берді. Енді алдағы уақытта екі жақ қылмыстың алдын алу, оны болдырмау сияқты жұмыстарды бірлесіп атқаратын болады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мектеп оқушыларының арасындағы Ақберен шығармашылық байқауы дәстүрге айналған. Облыстық іріктеуден өткен талантты жастар республикалық сайысқа жолдама алды. Байқау 8-11 сыныптар аралығында 6 номинация бойынша өткізілді. Жастар жылына орай өткізіліп жатқан шараға оқушылар жергілікті аудан қала деңгейінде іріктеуден өткен. Соның бірі Владимир Большаков, Нығмет Нұрмақов атындағы мектепте оқиды. Владимир бұл сайысқа қарағандылық ақын Қайрат Асқаровтың дастаны Азаттық жырын дайындап келіпті. Үміткердің айтуынша бұл өлеңде қазақ халқының азаттық жолындағы көрген қиыншылығы мен өр бейнесі суреттелген. Аштықтың жын төзгісіз қасиетін қалайша арқалаған мұнақ. Мен бүгін осы Ақберен республикалық байқауының облыстық кезеңіне қатыстым. Көркем сөз оқу деген номинацияға қатыстым. Меніңше барығы жақсы өтті. Қайрат Асқардың азаттық жыры поэмасынан үзінді әкелдім. Ақберен шығармашылық жастар байқауы облыстық білім басқармасының ұйымдастыруымен өңірде 6-шы мәрте өткізіліп отыр. Сайысқа 100-ден астам оқушы қатысты. Онда айтыс, шешендік өнер, көркем сөз оқу, эссе жазу, ұлттық аспапты ойнау және ақындар мүшәйрасы бойынша 6 номинация белгіленген. Өнер додасына өңірдегі сала мамандары, ұстаздар мен ғалымдар қазылық жасады. Эссе номинациясы алып қарайтын болатын болсақ, онда олардың сауаттылығы, логикалық ойлау қабілеті, өз ойын әдеби тілде жеткізіп беру, шығарманың тақырыбының берілген келген тақырыбының ашу, идеялық мазмұнын түсіндіріп беру және емелелік, таныс белгілік қателерінен сауаттылық жағынан тексеріп, жүлделі орынға лайықты баланы арғарай республикалық байқауға жолдама береміз. Байқау барысында 6 номинацияның әрқайсысына 3 орыннан жүлде тағайындалды. Және жеңімпаздарға республикалық сайысқа жолдама берілді. Республикалық байқау наурызда Ақтау қаласында жалғаспақ. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келтіскен ақпараттар легі осында. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалыңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.